Түркістан — ер түріктің бесігі. Ежелгі шаһар түлеп, түрленіп жатыр. Адамдар ағыл тегіл ағылуда. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне келіп, зиярат еткен қауымның қарасы қалың. Бірақ осы амалды ширк санайтын шатақ топ әулие әмбиелер жатқан орынды жармақ болады. Бұяға зиярат еткен азаматтар, яғни зиярат ету амалдары террористік ұйымдар тарапынан ширк, яғни дұрыс емес болып есептеледі. Сол салдарынан мынау кесенені жермен жексен қылып, келуші халықтардың арасында үрей тудырту амалдарын жасау жоспарлары болған. Сәләфилік бағытта жүрген кейбір азаматтарымыз біздің даламыздағы мынау әулие әмбиелердің кесенелерін, олардың зияраттарын, сондай дүниелерді, өкінішке орай, баруға, ол жерлерде дұға жасауға, құран оқуға, тіпті мынау әулие әмбиенің былай қойғанның өзі, туған анасы, әкесі қайтыс болған азаматтардың өзі қабір басына зияратқа барып, құран бағыштап қайтудың өзін ол кісілер ширк амалдарына, өкінішке орай, қосып жатады. Шын мәнісінде, бұл үлкен адасушылық, қате ұғым болып табылады. Соқыр сенім жетегінде кеткен бұл жігіт — Хусан Пардаев. Тәжікстанда туған, жоғарғы білімі жоқ, діни ілімді интернеттен үйренген. Абдуллох Зафар, Содик Самарканди сынды псевдоуағызшыларды тыңдаған. 2 жылдан бері Абдуллах Зафар, Шейх Содық Самарқанды, соларды тыңдап жүрген боламын. Аллаға ширк келтіріп жатыпты, бұл ибадат қылмай, Аллаға ибадат қылмай, Қожа Ахмет Яссауиге ширк келтіріп жатыпты деген әңгімелерді гапырып, бірақ біз бүтетіп, Қожа Ахмет Яссауиге shu odamlar tövbe qilib жатқанын Аллаға ширк қылып жатыпты деп ойлап, соны тоқтатмақшы боламыз. Содикжон Мухаммадиев, лақап аты Содик Самарканди, Өзбекстан Республикасының азаматы, халықаралық іздеуде. Зофир Гафоров, лақап аты Абдуллох Зуфар, діни экстремистердің идеологы, Интерпол желісі бойынша іздеу жарияланған. Сириядағы соғысқа Орталық Азиядан адамдар тартқан. Халықаралық террористік топтардың уағызын тыңдап, түзу жолдан тайған Хусан жыл басында Қазақстанға келген. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне жолы түсіпті. Радикалды бағытты ұстана бастаған ол зиярат еткен қауымды көріп, әккі ойын жүзеге асырмақ болады. Жолға аттану барысында олар сырт келбеттеріне қатысты белгілерін толыққанды жоюмен айналысады, яғни сақалын қырып, балағын ұзартып, өзімен қатысты үлкен көлемді жаңағы сумкаларды алып жүрмейді. Яғни ол шекарадан тез және ешқандай қауіпсіз өтуге мүмкіндік береді. Тақия деген ұғым бар. Тақия деген нәрсе — көзқарасын жасыру. Өзінің діни көзқарасын жасыру арқылы адамдардың мына ішкі сеніміне диалог орнату болып табылады. Мысалы, біздің санамызда фильтр тұратын еді бұрын: сақалы ретсіз адам көрсек, бала қысқа адамды көрсек, бәріміз айтатынбыз отбасымызға, ағайын туыс бауырымызға: лажы болса, сұхбаттаспаңыздар, сөйлеспеңіздер, оның діни әңгімесін тыңдамаңыздар деп. Ал қазір олардың сақалынан, балағынан ажырата алмай қалғаннан кейін адамдар оларды бір діндар, жақсы, сол ханафи дәстүрлі матуриди ақидасында жүрген азамат екен деп ойлап, өкінішке орай, сол азаматтардың айтқан идеологиясын сүзгісіз қабылдап жатыр. Сырт көзге сыр алдырмаған содыр әуелі кесене жанындағы бейнебақылау камераларын санап шығады. Төңіректе жүрген адамдарды ұялы телефонға түсіреді. Жарылғыш затты жасыратын ыңғайлы орын іздейді. Барлық Қожа Ахмет Яссауиге екі адам ибадат қылып, тәуіп қылып жатқан екен да. Иә, соны біз көріп, шығып жатыр деп ойладық. Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауиесіне келіп, алғашында оны зерделеп, қандай қауіпсіздік жүйелері орын алған, қандай бейне камералар бар, оған қаншалықты азаматтар келеді, сол барысын толыққанды өзінің ұялы телефонына түсіріп, сол жерге келуші, зиярат етушілерге қатысты өзінің ішкі жаңағы негативті пікірін білдіріп, яғни зияратқа келген азаматтардың қатарында кесенені, яғни қолмен ұстап, жаңа оларға жаңағы дұға етіп жатқан азаматтарды мынау ширк азаматтар, міне, көріп жатқандай деп өзінің жаңағы бейне түсірілім жасаған. Сәләфилік идеологияның жаңағы қоғамға қауіпті тұстарының бірі — тарихи мұраларды, мысалы, Қожа Ахмет Яссауи бар, Арыстанбаб бабамыз бар, осындай қазақ даласынан шыққан ұлы ғалымдардың құрметіне салынған кесенелерді барып зиярат етіп, ол кісілерге барып құран бағыштап. рухына Құран хатым бағыштаудың барлығын бидғат, яғни дінде жоқ амал іс әрекет дейді. Екінші айыптаулары ширк дейді. Осындай ұрандармен бидғат, ширк деген ұрандары арқылы бізге бабамыздан мұра ретінде қалдырылған кесенелері бар еңбектерін көзін жою арқылы қолдан жасалған жарылғыш құралдармен немесе өздері кеп арнайы жабдықталған құралдармен ол кесенелерді жарып жіберу немесе өртеп жіберу секілді жер бетінен жою амалдарына осы сәләфилік идеологияның ұстанушылар басым тұрады. Жетекке ерген жендет осыған дейін Мәскеуде күнелткен, 6 жыл жалданып жұмыс істепті. Жоғары білімі жоқ, діни уағызды тек интернеттен тыңдаған. Елімізде 9 медресе, бір үлкен университеттің бар екендігін бүкіл ел біледі. Аллаға шүкір, біздің қаншама 3000-нан астам мешіттеріміз бар. Осы жерлерде рухани азықты алуға, дінні үйренуге сұрақ жауап болатын болса, осы жерден ғана сұрауға біз шақырамыз. Өйткені осы жерлерден сұранбағандықтан да қазіргі таңда мынау жат ағымның етегінде кетіп бара жатқан жастарымыз пайда болып қалып жатыр. Интернет шексіз әлем. Радикалдар үшін надан топты торға түсіретін таптырмас құрал. Сол арқылы санасын улайды. Сол арқылы жихад жасауға үндейді. Жихад деген ұғым арабтың жахада деген етістігінен келіп шығады, күресу деген мағына білдіреді. Жихадтың Құранда енді 35 кейбір азаматтар 41 жерде кездеседі деген мағыналарды айтып жатады, бірақ соның бір 4-5 жерінде ғана тікелей харп дейді ғой, жаңағы соғысу мағынасында, өлтіру мағынасында келетін жихад айтылады. Қалған 30-35 жерде тек қана адамның нәпсісімен, ішкі жан дүниесімен, өзінің бойындағы кемшіліктермен күресу мағынасында келетін жихад ұғымын көпшілік тәфсір ғұламалар алға тартып жатады. Өкінішке орай біздің кейбір азаматтарымыз жихад жасаймыз деп біздің еліміздегі мына көптеген салынып жатқан мешіттерге қаралмайды, намаз оқуға, ораза ұстауға, дінімізді емін еркін ұстауға жағдайын жасалып қойғанымен санаспайды дағыны, өкінішке орай қоғамдық орындарды жаруға, кешегі осыдан 5-6 жыл алдын Ақтөбе оқиғасын білеміз, әскери бөлімдерге шабуыл жасауға, арнайы құзырлы органдардың ғимараттарына шабуыл жасауға, одан қала берді міне карантин кезінде Түркістан қаласындағы түркі әлемінің рухани бойтұмарына айналған Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың ғимаратын, кесенесін, сан ғасырлық тарихы бар кесенені жаруға да әрекет жасаған азаматтар бар. Міне бұның барлығы да жихад деген ұғымды дұрыс түсіне алмаудың салдарынан пайда болған мәселелер болып табылады. Оларды қорқытып тұрып тоқтатыш керек деп ойладым өзімше. Қалай тоқтату керек деп айтады? Жихад деп айта берді. Онан кейін Алла үшін жан беріш деп айта берді. Қожа Ахмет Яссауи бабамыз деген кім болған? Бұл кәдімгі пайғамбарымыз, ақыр заман пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламның сүрген өмірін қайталаушы тұлға болған. Біздің осы түркіден шыққан. Түркінің, былайша айтқанда, түркіден шығып, арабтың шейхтары, ғұламаларын мойындатқан біздің осы Қожа Ахмет Яссауи бабамыз. Кесенені жарып тастап, жаратқанның мейіріміне бөленемін деген жігіт базар жағалайды. Жарылғыш зат жасауға қажетті бөлшектерді іздейді. Көп ұзамай құрастыруға кіріседі. Ол затларды şu жерде бір базар бар екен, базардан барып алып келдік. Қай базардан алдыңыздар? Соны айтып берсеңізші, қай уақытта бардыңыздар? Мен атын анық білмеймін. Түркістанға, Қазақстанға бірінші мәрте келіп тұршы. Осы бір жоғары жаққа бардық, сол жерде базар бар екен, строительный магазин бар екен. Ал сол жерден сол түтетіш нәрселерді аламыз деп, бірақ қарап таппадық та, соны тоқтатамыз депші. Не іздедіңіздер, қандай заттар? Селитра бар еді, йод бар еді. Әртүрлі компоненттер, оларды шегелер болсын, әртүрлі болттар, гайкалар, түрлі-түрлі даже трубаның кесімдері бар. Сол мықты-мықты металдарды қолданады. Негіздегенде жарылғыш зат жарылған кезде ана шеге болсын, болттар болсын, поражающий элемент ол әр жаққа ұшады. Соның күшімен сол адамға тигенде адамның өміріне өте қауіпті. 2-3 килограммдық көлемінде жарғыш зат болса, оның сыртындағы осколок дейміз ғой енді, сол поражающий элементтері 500-700 метрге дейін арақашықтықта ұшып адамға тиюі мүмкін. Ол көбіне 400-ге жуық шеге өнімдерін қосқан, себебі жарылыс төрт жағынан, төрт жарылыс қойғанмен адамдардың да жаңағы жаппай қырылуына жол іздеген. Яғни жаппай қырылуына Жарылғыш құрылғы жарылған кезде 400 шеге 400 жаққа ұшқан кезде кемінде 200, оның есебі бойынша 200 адам мерт болу керек еді. Дәл осы экстремистік идеологияны бойына сіңіргендер 2017 жылы Санкт-Петербург метросында жарылыс жасаған. Ол кезде 16 адам қаза тапты. 100-ге жуық жолаушы жарақат алды. Толыққанды өзіміздің заңға сай құжаттау шараларын жүргізіп, ол кісінің жаңа кесіп атқан барысын, шегелер кесіп дайындау барысын, жарылыс құрылысын толыққанды дайындау барысын түсірілім жасап, тиісті жаңағы серіктестердің барлығын жаңа құжаттап, соңғы дайындық күні, мынау кесенеге жарылыс жасау күні барысында түнгі сағат 1-лер шамасында құрықтау жүргіздік. Сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында тағайындалған сот сараптамалары және куәлердің жауаптарының қорытындыларына сәйкес күдіктінің қылмыстық іс-әрекеті толығымен дәлелденіп, яғни терроризм актісін жасауға дайындалуы және де терроризм актісін жасауға жария түрде шақыру деректері өз дәлелін тауып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 24 бабы 3 бөлігі, 255 бабы 4 бөлігі және 256 бабының 1 бөлігімен күдіктінің іс-әрекеті түпкілікті сараланып, қылмыстық іс айыптау актісімен сотқа жолданды. Сот үкім кесті. 11 жылға бас бостандығынан айырды. Соқыр сенім жетегінде кеткен жігіт жазасын Қазақстанда өтейді. Бұған жәрдемдескен сыбайластарының барлық көмекшілері бойынша жұмыс атқарылды. Олардың сыбайластары мынау Түркістан қаласы, одан кейін жаңағы Түркістан облысы аумағындағы және басқа да жаңағы шетелдегі сыбайластардың барлығына жаңа бірлескен халықаралық дәрежедегі жұмыс атқарылып, оларға қатысты қажетті заңды және басқа да шаралар жүзеге асырылды. Тары қапас тәубесіне түсірді. Радикалды топтың қол жаулығы болған түсінген жігіт өкінеді. Бірақ барлығы кеш. Мен çünkü неме үшін дегенде мен өзім өз семьямды, өз ватанымды, өз жәннетте жашайатқан ватанымды тастап өзімді өлтіріш ой болған екен. Бірақ мен қателігімді түсініп жеттім. Соның үшін мен өкінемін. Қазіргі жастарға тағы да айтамын, оны тыңдамаңыздар. Оларды тыңдаған адамдар Сирияға кетіп бара жатыр, шірк жайын тоқтатамыз деп адамдарға зарар бере жатты, адамдар өлтіріп жатыр. Қазір енді өзіме келдім. Мен семьямды сағынамын, тастап кеткім келмейді, барғым келмейді. Олардың әшейін гәбі өтірік екен. Шәйт боласаң, барсаң ондай, апа сіңлілеріміз қиналып жатыр деген әңгімелер бәрісі өтірік екен. Ислам адамды ізгілікке, мейірімге үндейді, зорлық зомбылықты, қатыгездікті насихаттамай, сырттан сөйлеп, сана улайтындардың жалғыз көздегені бар. Ол елді ыдырату. Діннің тұтастығы, елдің тұтастығы. Бұл бұлжымас қағида.